Қазіргі таңда облыс бойынша 2521 спорт кешені бар. Сәйкесінше спортпен шұғылданатын адам саны да артқан. Бүгінде облыс тұрғындарының 30% салауатты өмір салтын ұстанады. Сондай-ақ спорт нысандарының құрылысы да қарқын алған. Өткен жылы Аршалы және Біржансал аудандарында спорт нысандары салынды. Бүгінгі таңда Целиноград ауданына қарасты Ақмол ауылындағы кешеннің құрылысы аяқталуға жақын. Бұл нысан ауыл ел бесігі жобасы аясында қаржыландырылды. Сондай-ақ осы бағдарлама аясында Бурабай ауданына қарасты Мәдениет ауылында және Жақсы ауданында жаңа спорт нысандар салынып жатыр. Заманауи тағы бір кешен Ерементау ауданында бой көтеруде. Аталмыш нысан осы жылы ел игілігіне берілуі керек еді, бірақ құрылыс мерзімінен кешігуде. Ал Жақсы ауданындағы сауықтыру орталығының құрылысы осы жылы басталды. Жоба құны 855 миллион теңге. Жалпы аудандағы спорт саласы жақсы жолға қойылған. Аудан бойынша осы салада 98 адам жұмыс істейді. Барлық ауылда білікті жаттықтырушылар қызмет етеді. 398 спорттық үйірме жұмыс істейді. Бүгінде спортпен айналысатын тұрғындар саны 6000-нан асып жығылады. Бұл жалпы көрсеткіштің 35%-ын құрап отыр. Сонымен қатар аймақта балаларды тегін спорт секцияларымен қамту да көзделген. Бұл туралы осы жылды қорытындылаған өңір басшысы Ермек Маржықбаев атап өтті. Яғни алдағы уақытта 4000-ға жуық жасөрен тегін спорт үйірмесіне қатысады деп жоспарланып отыр. Абзал Азаматұлы, Медет Қайыркенов, Алмас Садуақасов, Көкше, ақпарат.